керек. Ғылыми жобаға жұмыстарын сауатты жазу мен қорғауға үйретудің жолдары енді басын мен кішкене айтып кеттім. Енді қазіргі таңда оқушылардың так мына жер не деген аппақ болып қалған. Так кешіңіздер. Енді қазіргі таңда оқушылардың білім деңгейлері мектеп бағдарламасымен шектелмей, оқушы жан жақты жаңа технологияны меңгерген жаңа заманға талабына сай адам болуына міндеттелген дейді. Енді жан жақты жаңа технология дегенде біз ақпарат технология ғана емес, жалпы өмірде неше түрлі технологиялар бар, соның бірі әсіресе мынау жоба. Жобада бұда бір технология деп айтуға болады, жоба жұмысы. Енді осы орайда мен мұғалімдерге жүктеліп отырған мақсаттардың бірі шығармашыл дарынды талантты оқушыларды қолдау. Енді әрине ерекше бір ойланатын балалар болады өз бетінше. Енді ол балаларды білу, дарынды, талантты бала деген мынау деңгейлік курста 7 модул болды ғой. Соның бір арнайы модул болды. Талантты, дарынды балалармен жұмыс жасау деген. Бұрынғы мектептің да алдыңғы басты міндеті әрбір оқушының жас ерекшелігіне, қабілетіне қарай дарындылығын айқындау және дамыту. Дарындылық дегенде енді бұл жерде бір балалар математика, бір балалар жаратылыстану, бір балалар жаңағы гуманитарлық пәндерге өте мықты болады. Енді сол дарына байланысты оларды ары қарай қолдау, ішкерлей зерттеу. Ішкерлей зерттеу. Енді біздегі бұл зерттеудің әсіресе ғылыми жоба кіргеннен кейін оның алдында негізі мұғалімнің іс-әрекеті деген. Біз енді осыдан кейінгі тақырып іс-әрекетті зерттеу деген болатын. Іс-әрекетті зерттеу деген негізгі идеясы мұғалімнің жүріс-тұрысын зерттеу. Әрбір мұғалім мектептегі оқушы үшін ол бірінші тұлға, бірінші айна. Былай қарасақ. Енді осы мектеп ол мұғалім өзінің аузынан шыққан әрбір сөзді реттесе, мұғалім өзінің жүріс тұрысын реттесе, өзінің жаңағы әрбір әрекеттерін реттесе, соған қарай оқушы не істейді? Көп жағдайда бейімделеді. Көп жағдайда бейімделеді. Ал енді екінші бір тұлға ол өзінің отбасындағы әке шешесі. Әсіресе ұл бала үшін әкесі, қыз бала үшін шешесі. Енді екеуі де ортақ. Ал мектептегі негізгі тұлға ол әрине мұғалім. Сол мұғалімнің іс-әрекетін реттеу керек еді. Біз өкінішке орай оны аттап кеттік те. Неге өтіп кеттік? Жаңағы іс-әрекетті оқуды зерттеуге кетіп қалдық. Оқуды зерттеу. Ол оқуды зерттеу деген жаңағы лесон стадияға кетіп қалдық. Сонда сатымен келу керек. Ал одан кейін бірінші алғашқы саты әрине жоба. Жоба деген яғни дарынды, талантты бір. Дарынды, талантты дегенде ол басқа оқушылардан бір саты жоғары емес. Неге бейімі? Қай жаққа бейімді болады? Біреу математикаға ма? Енді оны бір ғылым зерттейді, оның бір арнайы ғылым бар. Оны мысалы мынау қазір әзір дүние жүзінде өте бір жақсы дамып жатыр, әсіресе Қазақстанда келді. Жазып қойыңыздар, Галав тест деген болады. Интернеттен қарасаңыздар бар. Галав тест арқылы оқушының неге бейім екенін білуге болады. Оны бірден біле алмайсың, бірақ примерно мынау оқушы не жағына кішкене бейімдірек. Соған қарай ол оқушы не істеу, бағыттау. Галав тест деген болады. Галав тест бұл оқушының қай жағына қарай бейімделетінін зерттей алады. Былай қараған кезде. Келесі енді оқушылардың дүние танымын кеңейту, танымдық ізденімпаздығын дамыта отырып, ғылыми зерттеу жұмыстарына не істеу? Баулу дейді. Енді бұл жерде бір жақсы нәрсе, оқушыларды ғылыми жұмысқа баулу кезінде, оқушыларды ғылыми жұмысқа баулу кезінде, осы кешегі бүгінгі видео сабақтарды қайдан көруге болады? Ссылкасын жібересіз. Енді менде кешегі видео сабақтар бар, оны YouTube-қа салып үлгермедік. Міндетті түрде сіздерге барлығын жіберуге тырысамыз, иә? Бүгінгі сабақта жазып жатырмын, оны да жіберемін. Оқушыларды ғылыми жұмысқа баулу кезінде ғылыми жұмысқа қабілетті оқушылар іріктеліп, белгілі бір тақырып бойынша ғылыми жұмыстар беріледі. Яғни оны қалай іріктейді? Жаңағы Галав тесттері арқылы неше түрлі тесттері бар. Немесе жаңағы класс жетекшісімен сөйлесу, ата-анасымен сөйлесу, оқушылардың өзімен жеке сөйлесу деген сияқты. Немесе бір логикалық бір нәрселерді беріп көру, осы арқылы оқушыны қай жағынан бейімірек соны бірінші зерттеп алу керек. Ал онсыз ол ғылыми жұмыс шықпайды да, дұрыс сәтті шықпай қалады. Ол өзі қызықпайтын нәрсеге сіздің ол басқа жағынан қыз мүмкін мықты шығар, бірақ именно сіздің айтып жатқан жағыңызда нашар болса ол шықпай қалады мысалы. Бірінші саты осы кетті. Екінші саты ғылыми әдебиеттерде оқушылардың ізденушілік әрекеттеріне қолданылатын түрлі терминдер кездеседі. Яғни осылар да өте маңызды. Мысалы әрине ол бастауыштың балалары осы терминдермен жұмыс жасағанда көп қиналады. Оны алдын ала кішкене біліп отыру керек. Осы жерде мысалы кейін анау
ғылыми жобасын қорғайды ғой, сол кезде осыдан ұстап қалады көбі. Кейбір ғылыми нелерді ұстап алады. Енді бұл жерде ғылыми зерттеу жұмысы, ғылыми ағартушы жұмысы, зерттеу жүргізу, зерттеу оқыту. Енді барлығы ғалеп отырсақ, зерттеу, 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 зерттеу болып жатыр. Енді келесі, бізде ғылыми жоба бойынша, ғылыми жоба бойынша жұмыстанатын оқушыларға мына факторларды ескерткен жөн. Бұны алдын ала ескерткен дұрыс. Өйткені ауру асыр жасырғанмен өлім әшкерелетеді дейді. Бұны ертең күні әбден ғылыми жобаға шығатын кезде біліп отыру өте кішкене қиын. Неге апай басында айтпадыңыз, неге ескертпедіңіз деген нәрсе айтылады. Бірінші, ғылыми теорияны білу керек. Міндетті түрде ғылыми теория. Не нәрсені зерттей деп жатыр, оның кішкене теориясын білу керек бала. Жалпы көз алдына елестете алу керек. Екінші, әдістемелік әзірлік жағдай. Сіз көп жағдайда мұғалімдер көп барлығын дайындап береді. Оны өзі дайындаса, өзі сіз оған өзі дайындайтынға сіз соған не жаса итермелеу керек оны. Яғни коучинг деп отырмыз. Екінші, жаңалық енгізу деңгейі. Сіз ғылыми жобада бұрын, әрине ол енді жаңадан бір нәрсе жасап жатқан жоқ, Америка ашып жатқан жоқ қой әрине. Америка ашып жатқан жоқ, жаңа бір керемет дүние машина ойлап тауып жатқан жоқ, иә. Ол просто бұрынғы бар нәрсені минустарын тауып, соны қалай өзгертуге болады деген жаңалығын енгізсе. Бұрынғы бар істеп жатқан заттарға қандай оның минустары мынандай, мен енді осыны былай істесе былай жақсы болып кетеді деген бір жаңалық енгізу деңгейі болу керек те ол жерде. Ал енді үшінші, шығармашылық қасиеттер болу керек. Яғни өзінше кішкене ойлана алатын, өз бетінше шешім жасай алатын, тек қана мұғалімнің айтқан сөздерін ғана жаттап жаттап айтып беретін, ол ғылыми жобаға оның жаңағы жазғаны басқа нәрсе, оны жеткізу деген нәрсе басқа. Енді жазған кезде көбі қиналмайды, себебі жаңағы кешегі чат GPT сияқты неше түрлі құралдар бар, онымен жаза алады, бірақ енді соны бойға сіңіріп жеткізу. Үшінші, өз әрекеттерін талдай білу. Өз әрекеттерін талдай білу. Не айтып жатқанын жалпы сезіну ғой. Ана жаңа тақтаға шыққан кезде мына жердегі ғылыми адамдардың алдына тұрады ғой бала, өзі қорғайды ғой, сол кезде ол сезініп отыру керек іс әрекетті. Қорқып жалтақта бір нәрсеге бір сырттан көмек күтіп отырмау керек та. Одан кейін мектептегі психологиялық жағдай. Әрине мектепте психологиялық жағдай деген соған кішкене тек қана ғылыми жобаға дайындайтын жетекші ғана емес, барлық басшылар да. Өйткені ол мектептің абыройы ғой біріншіден. Әрине бірінші өз абыройы, екінші мектептің абыройы, он класс жетекшісінің абыройы дейді. Енді осыған байланысты бүкіл мектеп соған не істеу керек, кішкене күш салысып соны жан жақты қолдау. Әсіресе енді ол қаржы жағынан қолдамаса да бір жақсы сөздер айтып, жақсы бір нәрселерді етіп, сол кішкене қылса оның өзі бір жылу махаббат дейді. Ол жаңағы абайдың айтқан ыстық қайрат, жылы жүрек, нұрлы ақыл дейді. Міне жылы жүрек деген нәрсе осы. Адам ыстық қайрат дейді. Адам мына формуланың өзі айтып тұр ғой, ыстық қайрат деген, абайдың айтқан ыстық қайрат деген тең болады жылы жүрек дейді, нұрлы ақыл дейді. Нұрлы ақыл деген сөз, сіз позитивно ойлаңыз дейді. Барлық уақытта позитивно ойлаңыз, жақсы жағын ойлаңыз дейді. Одан кейін ол тең болады, қосындысы тең болады жылы жүрек. Дұрыс сөйлеп үйреніңіз, жақсы сөйлеп үйреніңіз. Екеуі тең болған кезде адам всегда не болады екен, ыстық қайрат алып отырады екен. Яғни күш алып отырады екен, мотивация алып отырады екен. Міне, яғни абайдың жаңа толық адам деген негізгі формуласы осы ғой. Ыстық қайрат, қайратты қайдан алады адам? Ол өзінен өзі. Біз мысалы бір тамақ жейміз, ол деген жаңа күш қайрат, ол қайрат емес. Ол тамақ жемесең қайратың өшіп қалады. Адам өмірге деген серпілісті қайдан алады? Әрине дұрыс ойлаудан алады. Бірінші, нұрлы ақыл деген дұрыс ойла дейді. Екінші, оған тең болады дұрыс сөйле дейді. Болды, артық еш нәрсе айтып отқан жоқ. Жоқ, екеуі тең болады ыстық қайрат деген нәрсе. Сонда мектептегі психологиялық жағдай деген сөз сол балаға ыстық жүрегін білдіру керек па. Енді мұғалімнің басты міндеттері, енді оны жаңағы бауды жаңағы жол көрсетіп жатқан, соған жаңағы подсказка беріп, соны арға жетелеп жатқан мұғалімнің басты міндеті оқушының жас ерекшелігі мен қабілетін зерттеп зерделеу. Міне бұл өте маңызды. Екінші, шығармашылық ғылыми ізденіске өзіндік интеллектінің дамуын назарда ұстау. Өзіндік деген баланың интеллектісі. Көп жағдайда мұғалімдер өздері соған көп үлес қосып кетеді де байқамай қалады. Байқамай қалады да ана несін өзі дамып кетті, өзі емес ана оқушы қалып қалады да, өзі дайындалып жатқандай болып
эмпатияға беріліп кетеді. Өткендегі сабақта айттық қой, эмпатия деген ананың деңгейіне түсіп кетеді де баланың деңгейіне түсіп кетеді. Немесе баланы өзінің деңгейіне қарай түсіруге тырысады. Олай болмау керек. Енді ол мұғалім ересек адам ғой. Ол деңгейге түсе алмайды бала. Жас ерекшелік деген нәрсені өте ескеру керек. Құрылды оқушылардың жас ерекшелігі мен қабілетін зерттеу, зерделеу. Мысалы, ол қанша жаста? 10 жастағы бала қандай қабілеттерге ие болады? Бірінші соны білу керек. Басы көзі жоқ, аяғы жоқ 10 жастағы баланың қабілетіне анау бір 15 жастағы баланың есебін беріп тұрса, немесе соның бір тақырыптарын беріп тұрса, ол қалай да оны алып шыға алмайды ол бала. Сіз қанша жерден күш шығарсаңыз да. Ал екі, ол екінші кеттік. Үшінші не дейді? Үшіншіміз оқушының өз бетінше әрекет етуіне мүмкіндік беру. Яғни өз бетінше әрекет ету ана жақ ертеңгі күні қорғаған кезде ол өз жасаған жұмысты өзі спокойно жеткізе алады да. Ал енді үшінші оқушылардың шығармашылық қабілеттеріне жол ашып, тұлға дарындылығын не істеу дейді? Қалыптастыру. Тұлға дарындылығын қалыптастыру. Бұл өте төрт міндет. Мұғалімнің басты міндеттері осы. Ғылыми жобаға дайындайтын мұғалімнің басты міндеттері. Енді ары қарай ғылыми жобаға кішкене тоқталамыз. Әзір басында әзір ғылыми жұмысты жазудың негізгі мақсаты. Не үшін жазып отыр? Қандай қандай мақсатта болу керек? Сіз мысалы кез келген мұғалім алдыңызға келді. Сіз әзір басшы отырсыз, иә, басшы ретінде. Әрекетті зерттеудегі кез келген мұғалім өзінің жасаған бір нәрсесін, ойын, идеясын алдыңызға келіп айтады ғой. Сонда сіз мақсатын сұрайсыз. Қандай мақсатта деген? Жұмыстанып отырған ғылыми жұмыстың тарихын, мәнін, маңызын жан жақсы зерделей отырып зерттеу. Екінші, тарихи мәдени мұраларды іздестіріп, жинақтау, оны көпшілікке таныту. Үшінші, табиғатқа жанашырлықпен қарауға тәрбиелеу. Одан кейін көне жәдігерлерді келешек ұрпаққа жеткізу үшін зерттеу. Мысалы, кейбір ауылдарда сол ауылдың халқы білмейтін бір мықты керемет адамдар болады. Мысалы, сол мүмкін алаш арыстарының сол біреуі сол ауылда толған шығар. Соны зерттеп жарыққа шығар, бүкіл Қазақстанға талса, ода ғылыми жоба болып есептеледі. Ол әбзетіне бір нәрсені бір жаңалық жасау емес бұл жерде ғылыми жоба деген. Көне жәдігерлерді келешек ұрпаққа жеткізуіне зерттеу. Сол ауылдан не бір нәрселер шығуы мүмкін ғой кейбір жәдігерлер. Соны жаңа музейге апарып өткізіп, соны бір жеткізіп таныту ғой былай айтқанда. Өз ауылын, өзің туып өскен жерінде сол өлкесін дамыту мысалы. Аудан деңгейінде, облыс деңгейінде деген сияқты. Одан кейін оқушылардың өзіндік шығармашылық іскерлігін арттыру және қоғамдық өмірге бейімділігін, интеллектуалды жеке тұлғаны қалыптастыру. Бұл енді ғылыми жұмысты не үшін жазып жатырмын деген әрбір адамның, әрбір оқушының мақсаты. Мақсаты. Сол мақсат болу керек те ол жерде. Ол жерде тек қана жаңа ғана ғылыми жұмысқа дайындадым, облысқа шығардым, ауданға шығардым. О, менің бір жаңағы нем категориям өсті. Категория үшін емес, жалпы тағы қандай. Немесе бір ғылыми жобадан ақша алу үшін емес. Сол бірінші орында тұрмау керек. Әрине, ол да керек енді. Керек қой қазіргі біздің система бойынша, біздің жүйе бойынша ол керек. Ал егер де тура сол нәрсе болатын болса, ол ғылыми жоба ешқашан нәрсе шықпайды. Ешқашан нәрсе шықпайды. Оның өйткені бірінші ойлаған ма ақша ғой. Немесе жаңағы категория, немесе жаңағы грамота берсе, тағы бір нәрсе берсе деген нәрсе. Бәрібір де материалдық құндылық бірінші орынға шығып кеткен жерде ешқашан нәтиже болмайды. Қоғамда да нәтиже болмайды. Біз ойлаймыз Еуропа, Америкада ой андай олындай дейді. Бірақ ол жақта бәрібір де материалдық құндылық бірінші орында емес. Материалдық құндылық ол екінші орында тұрады. Бірінші орында адами құндылық. Сіз мысалы көшеде кетіп барады, біреумен сөйлесіп жол сұрасаңыз, сізді сол баратын жеріңізге апарып тастайды. Жапонияда да сондай. Бұл қарыңыз ба? Адами құндылық қой бұл деген. Ал бізде ше, ой, жұмыстан кешігіп барамын, қазір бастығым ұрсады, бұл мен жұмыстан шығып кеттім дейді де кетіп қалады. Ой, бұл білсе де білмеймін деп кете салады. Өйткені ана көкейін тесіп бара жатқан бізде ақша болып тұр ғой бәр нәрсе. Сондықтан да жалпы мына ғылым ғылыми жұмысты жазған кезде бірінші мақсат ол болмау керек деп ойлаймын мен өзім жеке көзқарасым. Ал екінші әрине керек, бірақ ол екінші орында тұру керек, немесе үшінші орында тұру керек. Енді ғылыми жұмыстарды рәсімдеуге қойылатын негізгі талаптар. Бұл өте маңызды. Мен тез айтып жатқан жоқпын ба? Чатқа жазып қойсаңыздар болады. Тез айтып жатсыз, ағай ақырындатыңызшы деген сияқты.
Қазіргі міне біздің оқытуымыз гибридті оқыту болып тұр ғой. Жартылай үйде отырып сабақ береміз. Таңертең енді ол жұмысқа барғанша бізге 1,5 сағат, 1 сағат деп уақыт кетіп қалады. Келеміз тағы кетеді. Сонда түске дейін сабағымызды бітіреміз. Түстен кейін жұмысқа барып қалған жұмыстарды бітіреміз. Міне гибридті оқыту кеше мысал ғой міне. Жақсы, енді ғылыми жобаларды рәсімдеуге қойылатын талаптар. Енді бұл Абай атындағы бір университеттің мықты бір PhD маманы осы нәрселерді жасаған, көрсеткен, мен сол кісілермен бірлесіп отырып жұмыс жасағанбыз. Иә, бұл жерде плагиат екен деп ойлап қалмаңыздар. Мен ол кісілердің еңбектерін бағалап жатқан жоқ, жоққа шығарып жатқан жоқпын. Бірлесіп істеген жұмыстар. Енді мәтін, жобаның мәтіні компьютерде басылып мынадай құрылымнан тұруы тиіс. Жобаның негізгі құрылымы. Бірінші, титулдық парақ болу керек. Титул парағы. Бұл жалпы ешқандай өзгертілмейтін нәрселер ғой енді. Екінші, мазмұны. Мазмұн тұру керек. Үшінші, абстракт, қазақ, орыс, сондай ақ ағылшын тілдерінде жазылу. Яғни қысқаша ғана тез жазылады, соның 3 тілде. Бірінші, қазақша жазылып, қалған тілге аударып қою. Үшінші, төртінші, кіріспе. Бесінші, негізгі бөлім. Алтыншы, зерттеу бөлімі. Сегізінші, қорытынды. Тоғызыншы, ұсыныстар. Оныншы, пайдаланған әдеттер тізімі. Ең соңғы 11 пікірлер. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он. Он екен. 10 нәрсе болу керек. Одан кейін ғылыми жобаларды рәсімдеу талаптары. Мәтіндік редакторлар Windows үшін Word-та жазылады дейді. Яғни Word 2007, 2097, 2003 деген сияқты. Немесе жаңағы 2007, 2010 осылай. Одан кейін көлемі 30 стандартты беттен аспауы тиіс. 30 беттен аспау керек. Одан кейін үшінші, рәсімдеу HTML форматта. Жиектері жоғары төменгі 2 сантиметр, сол жағы оң жағы 1:5 болу керек, сол жағы 3, оң жағы 1:5. Енді ол Word-тың ішінде бар, білесіздер, ол жағын ешқандай. Одан кейін Shift-тің Times Roman 14 болу керек, Gekel, озат жолдың шиеленісі 1 сантиметр, интервал 1 метр, 1 немене. Оның барлығы Word-тың ішінде барлығы бар, иә? Word-тың ішінде бар. Жақсы, бұл ғылыми жобаларды рәсімдеуге қойылатын талаптар екен, иә? Ғылыми жобалар рәсімдеуге қойылатын талаптар екен. Келесі енді титул парағын көрсетілуі тиіс мәліметтер. Титул парағында көрсетілген. Мен әрбір бетке жеке-жеке тоқталам. Жазып отырған кісілер болса, жазып отырыңыздар. Фотоға түсіретін болса, фотоға түсіріп отырыңыздар. Бірінші дейді. Бірінші титул парағын рәсімдеуде жұмыс орындаған ұйымның толық атауы, қаласы, мектебі міндетті жазылу керек. Екінші, автордың тегі, аты жөні, сыныбы. Үшінші, жұмыстың атауы. Төртінші, жұмыстың ұсынылған бағыты, секциясы, титулдық парақта көрсетілу керек. Одан кейін барып, бесінші, жетекшінің тегі, аты жөні, әкесінің аты. Одан кейін барып, ең соңғысы, қаласы, ауылы, жұмыстың өтетін жері, жылы. Бұл титулдық параққа көрсетілу керек 6 нәрсе. Міндетті түрде осыларды титулдық парақта болу керек. Жақсы, жіберем. Осы 6 нәрсе көрсетілу керек. Бұның бәрі ғылыми жобалар жазған кезде титулдық парақ. Иә? Ғылыми жобалар жазған кезде 6 бөлімнен құралады екен. Міне қараңыздар, иә, 6 бөлімнен. 10 бөлімнен құралады. Ғылыми жобаларды рәсімдеуге қойылатын талаптар біреу, екеу, үшеу, төрттеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он. Соның біріншісін тоқталып жатырмыз. Титулдық параққа не талап қойылады? Мазмұнына не қойылады? Әлі тоқталамыз онда. Иә, мазмұнына не қойылады? Одан кейін ғылыми жобалар рәсімдеу талаптары қандай? Бұл осы жалпы
Бұйрықтарда негізгі осы, бұйрықтарда рәсімделген негізгі талаптар осы. Негізгі талаптар осы. Етеділік парақты айттық. Енді мазмұны. Бірінші аннотация, аңдатпа. Алғашқы аңдатпа. Бірінші аңдатпасы 10 минут уақыт қара екен, әзірге бітіп сайын. Екінші кіріспе. Үшінші негізгі бөлім, төртінші одан кейін зерттеу бөлімі, бесінші қорытынды, алтыншы пайдаланған әдеттер, жетінші пікірлер. Бұл мазмұнда тұру керек мәселелер. Ол қай бетте тұр, ана жерде беттерін жазып қойсыздар болды. Мен дәрі сіздерге дайын қылып беріп тұрмын ғой мына жерде слайдта. Дайын екен ғой бәрі. Одан кейін келесі аннотацияда, иә, аңдатпада не жазылу керек? Абстракт, яғни 250 сөзден артық емес болу керек. Қамтылған жұмыстың қысқаша мазмұны көрсетілуі тиіс. Яғни ғылыми жобаның өзектілігі, ғылыми жобаның негізгі мақсаты, ғылыми жобаның гипотензиясы деген сөз болжау. Егер мынандай болған кезде, егер мен математиканы жақсы оқысам, болашақта мықты математик болар едім деген сияқты. Егер мен мына ғылыми жобаны мына жерін былай жасай алсам, болжам ғой алдын ала. Алдын ала болжам. Егер мен қазір мынау жаратылыстану ғылымдарын немесе географияны жақсы оқысам, болашақта ұшқыш болар едім деген сияқты. Егер онда деген ғылыми жолына гипотенеза қалай жазылады? Егер онда. Егер мен мынандай болсам, онда мынандай деген сияқты. Одан кейін ғылыми жобаның зерттеуі, ғылыми жобаның зерттеу әдісі, ғылыми жобаның жаңашылдығы, қандай жаңашылдық бар ішінде. Одан кейін барып ғылыми жұмыстың дерек көздері, ғылыми жұмыстың нәтижесі мен қорытындысы, ғылыми жұмыстың практикалық қолдану. Бұл аннотацияда жазылу қамтылу керек нәрселер. 250 сөздің ішінде осының бәрін қамтып кетуіңіз керек қой. 250 сөздің ішінде бәрін қамту керек. Яғни ойланып барып нақты нәрселерін айту керек. Енді жұмыстың кіріспе бөлімінде не болу керек? Кіріспе бөлімінде, яғни көлемі 2 беттен артық болмау керек. Зерттеу тақырыбының өзектілігі, жұмыстың мақсаты, одан кейін алға қойылған міндеттерді шешу әдісі қысқаша көрсетіледі. Ана жерде мына аннотацияда әдісті ғана айтатын болсаңыздар, енді әдіске қысқаша тоқталып кетесіз. Жұмыстың мақсаты болу керек. Одан кейін жұмыстың өзектілігі, тақырыптың өзектілігі. Сіздің тақырыбыңыздың өзектілігі неде? Одан кейін көлемі 2 беттен артық болмау керек. Енді мына жазылғанды осы жерде аңдатпада жазылған нәрсені кішкене нету керек, расшировка, кеңейту керек. Кеңейту керек. 2 бетке дейін. Мына жерде 250 сөз болды ғой, 250 сөз. Енді бір бетте қанша сөз бар екенін санап көрмеппін. Білетіндер болса айтып қойыңыздар, жалпы бір бетте қанша сөз тұрады? Бір бетте неше сөз тұрады? Жақсы, Нұрлан, айта беріңіз. Одан кейін жұмыстың зерттеу бөлімі. Жұмыстың зерттеу бөлімі. Жұмыстың зерттеу бөлімі 20 беттен артық емес, жеке бөлімдерден тұруы мүмкін. Жұмыстың зерттеу бөлімі 20 беттен артық емес, жеке бөлімдерден тұруы мүмкін. Тұруы мүмкін. Екінші, таңдап алынған тақырып бойынша бұрыннан белгілі нәтижелерге аналитикалық талдау жасау керек. Одан кейін таңдап алынған жұмысты атқарудың қажеттілігіне көз жеткізу және мақсатын құрастыру. Одан кейін қойылған міндеттерді шешу әдістерін сипаттау, яғни міндеттерді қандай әдістермен шештіңіз. Одан кейін жұмыстың нәтижелері және олардың талқылау. Зерттеу бөлімінде жазылатын нәрселер. Одан кейін барып безендірілген материалдар, сызбалар, кестелер, фотосуреттер болу керек. Одан кейін барып соңғысы пайдаланған әдебиеттерге сілтемені 4 бұрышты жақшада беру керек. Яғни сіз өзіңіз шығарып жатқан жоқсыз көп нәрсені. Сондықтан қай сайттан алдыңыз, қай кітаптан алдыңыз, қай бір бұрынғы жасалып кеткен жұмыстардан алдыңыз, ол міндетті түрде болу керек. Сол соңында ғана пайдаланған әдебиеттер деген кезде сол жердегі нөмір мен мына жерде қойған нөмірі 4 бұрыштың ішіндегі нөмірлер сәйкес болу керек. Сәйкес болу керек. Бұл ғылыми жұмыстар, жұмыстың зерттеудің бөлімі, бұл жұмыс зерттеу. Енді қорытынды бөлімде.
Асак. Кесим сұраймын. Енді қорытынды бөлімде жұмыстың негізгі нәтижелерін ғылыми және практикалық мақсаттарға пайдалану жөніндегі ұсыныстарды қамтиды. Бір беттен артық емес болу керек. Ғылыми практикалық мақсаттарға пайдалану. Яғни қандай-қандай нәрселерге пайдалануға болады, одан қандай нәтиже алуға болады. Міндетті түрде осыны жазу керек дейді. Осы қорытынды бөлімде. Одан кейін пайдаланған әдебиеттер жұмыс соңында мынадай тәртіпке беріледі. Одан кейін анау бір әсірелеп жазу, одан кейін бір өлеңдетіп керек емес ол. Шоу жасаудың қажеті жоқ. Жалпы білім саласы шоуға керек емес ол. Мысалы мен мынау Алматы облысында қанша біраз аудандарда жаңағы жас мамандардың осы ғылыми жоба бойынша көп қатыстым. Сол кезде басында деген ой деп өлеңдетіп бастайды. Ал енді айтайын деп отқан математика немесе жаратылыстану, география. Ол өлең мен математиканың қандай қатысы бар ол? Жарайды, сіз мысалы гуманитарлық қазақ тіліне немесе бір әдебиеттен істейін деп жатсаңыз жарайды, түсінікті. Немесе жаңағы бір мұқағали мақатаевты зерттеп жатсаңыз жарайды, мұқағали мақатаевтың бір өлеңінен беруіңізге болады. Мүлдем қатысы жоқ нәрселерді біз қолданамыз. Мүлдем қатысы жоқ, шоу жасаудың қажеті жоқ. Білім саласы шоу болып кетті былай қараса. Одан кейін пайдаланған әдебиеттер жұмысы соңында мынадай тәртіпке беріледі. Автордың бет тегі және қысқартылған аты жөні соңында. Пайдаланған әдебиеттер қалай жазылады? Мақаланың және журналдың атауы, журналдың кітаптың аты, одан кейін барып басып шығарылған орны мен баспасы, басылым жылы, шығу нөмірі, беті деген сияқты. Мына қолданған әдебиеттер өте өте мықты жазылу керек. Қолданған әдебиеттер өте мықты, өте осы талаптарға өте мән берулеріңізді сұраймын. Себебі ол көп кісілер анау жердегі қолданған әдебиеттерді жазған кезде соңындағы нөмір, бірінші нөмірі ана жақтағы бірінші нөмір сәйкес келмей жатады. Соны енді өте бір мықты жүйелі жазған адамдікі көрініп тұрады бірден. Көшірген адамдікі немесе біреудікін өзгерткен, ол сразу көрініп тұрады ғой. В общем, жаңағы бір екі нелерден уже сразу ұстап алуға болады. Енді әрбір жұмыста таңдалған тақырыптың мақсатын айқындайтын жетекшінің пікірі. Жетекшінің пікірі. Әрбір жұмыста таңдалған тақырыптың мақсатын айқындайтын жетекшінің пікірі. Автордың жұмысқа жеке сіңірген еңбегі. Автордың дейді. Автор деген енді бала ғой, баланың, жаңа оқушының. Жұмыстың кемшіліктері және нәтижесін одан ары пайдалану жөнінде ұсыныстар болу керек. Яғни мен бұған дейін мынандай жұмыстар жасадым, енді мынандай кемшіліктер болып жатыр, енді осыны болашақта мынандай жақсартамын немесе дамытамын деген сияқты міндет түрі болу. Бізде мынандай ғой, бәрі керемет. Как будто өзі бір сол нәрсенің бәрін өзі жасап жатқан сияқты көрсетеді әжеде. Олай болмау керек қой ол. Шынымен де сол бала сол нәрсені жасайтын болса, онда қазіргі ғалымдардың бәрін екі ұрап кетеді ғой онда. Қандай нәрсе жасады сіңірген еңбегі? Жұмыстың қандай кемшіліктері болды, міндетті түрде айтылу керек. Жаңа свот талдау дейміз ғой, свот талдау. Артықшы жағы қандай болды, кемшілігі қандай болды, мүмкіндіктері қандай болды, қауіп қатер қандай болды. Свот талдау міндетті түрде. Әрбір мұғалім өзіне осылай талдап отыру керек. Өзінің сабағын, өзін өзін талдау. Әр мұғалімнің өзін мен талдатамын. Сіз басшы ретінде артықшылығыңыз қандай, кемшіліктеріңіз қандай, мүмкіндіктеріңіз қандай және қауіпіңіз қандай деген сияқты. Қауіп қатер өзіңіздің өзіңізге өзіңіз бойында қауіп қатерлеріңіз бар ма? Яғни сізде кедергі ғой былайша айтқанда. Қандай кедергіңіз бар? Ғылыми жұмысқа баға беруде жаңалығы, жеке ұсыныстың болуы, үлесінің болуы, болуын, логикасы, көркемделуі, сұраққа жауаптарының дәйектілігі, жұмыстың пайдаланғы және шығармашылық дәрежесі міндетті түрде ескереді. Жұмысқа баға беруде қандай нәрселер критерий басты рөл атқарады? Яғни ғылыми жұмысқа баға беруде бірінші жеке үлесінің болуы өте маңызды. Яғни мынандай мынандай тақырыпты алдыңыз, сіз оған енді мұны қандай үлес қостыңыз енді? Қандай үлес қостыңыз? Не үшін қостыңыз ол үлесті? Неге қостыңыз? Көрдіңіз ба, уже сұрақтар кетіп жатыр. Логикасы, көркемделуі, сұраққа жауаптарының дәйектілігі. Одан кейін жұмыстың пайдаланылығы. Дәйектілігі деген дәлелдеме болу керек. Дәлелдеме ол жаңағы фото түрінде, видео түрінде, жаңағы график түрінде дәлелдеме.